Құрметті достар, бүгінгі тақырыбымыз машинаның сиденесін жылытуға арналған подогрев жайында. Ерлердің денсаулығына қаншалықты зиян екендігін сіздерге бүгін айтып өтемін. Әрине, далада қыс мезгілі, күн суық, үйден машинаға мінген кезде сиденияның жып-жылы болып тұрған барлығымыз қалаймыз. Бірақ оның ерлердің денсаулығына қаншалықты зиян екендігін біреуіміз білсек, біреуіміз білмейміз. Сол үшін мен сіздерге мысал келтіргім келеді. Нормада адамның дене температурасы 36-6 градус жылы болса, ал ерлердің мошонкасының еннің температурасы дене температурасынан 1-1 есе төмен болады. 35 градус болуы керек нормада. Ал егер өздеріңіз ойлаңыздар, егер сіздерде машинаның сиденьясын жылтатын болсаңыздар, ол жерде температура жоғарылайды. Температура жоғарылаған жерде сперматозоидтың активінсі төмендейді. Сол үшін, құрметті жігіттер, подогревті көп қолданбауға сіздерге ұсыныс жасаймын, себебі ол кейін бедеулікке алып келуі мүмкін.